Алматыға аман-есен жеттік. Міне алған балаларға базарлықтар. 3 қызға осындай өзбечка кукла алдым. Мынандай тағы да племянниктарыма осындай футболка. Мынау тоже пижама мынандай. Шортигімен мынандай шортик. И мынандай көйлектер. Жерге кигенге салқын екен. Мынандай лямкада. И мынандай. Сосын Өзбекстан футболкалар мынандай. Мынау Нарутаныкі. И мынандай футболкалар. Мынау дамбал өзбекше. Өзіме де біреуін алдым. Бірақ мен мынандай үстімен асты үстімен. Және мынандай өзіме шелковый алдым. Оны видеоларда кийдім. Бірақ штандарын киген жоқпын. Бәріне сәлем, сіздер мен Асел. Менің парақшама қош келдіңіздер. Алдымда сол көрсетіп кеткен базарлықтар Өзбекстаннан алған. Сонымен балалардың бәріне тараттым. Өзбекстаннан келгеннен Алматыда болдық. Бір күн үйден шықпай дем алдық. Қатты шаршап қалыппыз жолдан. Содан кейін келесі күні балалар біз Өзбекстанда болғанда менің төркін жағымда болды. Мамам қарады. Сонымен олар келді. Бауырым, жеңгем, балалармен бәріміз Алматыда болдық. Сонымен күндіз ешқайда шықпадық. Күн ыстық болды. Сонымен кешке жақын үйде ойланып жатып 7-8-дерге таман қайда барамыз деп, сонымен қайсы ашық екен десек, сол Family Park ашық екен. Абай Алтынсаринаның бойындағы. 1-2 жылдай кемеп едік. Іші кәдімгідей өзгеріп кетіпті. Сонымен ашық тұрған каруселдеріне балаларды отырғыздық. Олар мәз. Сонымен жақсы көңіл күй көтеріп қайттық. Тағы да осындай каруселге отырды. Бұл жерде ақырын жүреді екен. 4-еу ғана отырды. Балалар мәз. Ал мына карусель болса қатты жүреді екен. Бұған үлкендер ғана отырды. Алида мен Алимхан отырмады. Жастар сәйкес келмейді екен. Бірақ қорқынышты сияқты.
Біраз ойнап болғаннан кейін сағат қарасақ 9:30 болыпты. Сонымен каруселдердің бәрі жабыла бастады. Сонымен балалардың қарны ашты. Сонымен қай жаққа барамыз деп Момышұлының бойындағы сол тамақ сататын жерлерге бардық бәріміз. Балалар өздері бөлек бургер жеп жатыр. Ас болсын бәріңе. Рахмет. Рахмет. Вот, жеңдер ал. Біз өзіміз осында Исмаил дегенде донер жеп отырмыз. Комбаны да пепсимен и донер. Бізге ас болсын. Бері қарасыңдар сен. Все, тамақ.